Абай облысында таза Қазақстан акциясы жалғасуда. Мемлекет басшысының тапсырмасын жаңа семей ауданындағы Қайнар ауылының тұрғындары да қолдады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Таза Қазақстан акциясының басты мақсаты халықтың назарын табиғаттың ластану мәселесіне аудару. Қоршаған ортаны қорғау, тазалықты сақтау және қоғамда экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Қазіргі уақытта жасыл аймақ апталығы басталды. Оның барысында жасыл жиліктерді көбейту жұмыстары жүргізілуде. Экологиялық акция еліміздің бірқатар өңірінде қолға алынды. Аталған шара Қайнар ауылында да қолдау тапты. Ауылдағы орталық аллеяда, мәдениет үйі мен мектептің аулаларында көшеттер отырғызылып, тазалау жұмыстары жүргізілді. Сенбілікке ауыл тұрғындары мен жаңа семей ауданының басшылығы қатысты. Әр өңірлерде, әр облыстарда таза Қазақстан акциясы басталып отыр. Көзіміз көріп отыр ақпараттардан. Сонымен қатар мен бүгін жаңа семей ауданына қарасты Қараөлең ауылдық округінде Қайнар ауылында міне бастаманың жалғасы тауылып отыр. Бүкіл ауыл көпшілікпен шығып, бесіктегі баладан таяқтаған ақсақалға дейміз ғой, соған бастап міне үлкен көрініс. Бұл енді бір жағынан ауылымыздың тазалығы, таза енді ауылда тұрғаннан кейін менің түсінігім бойынша ауасын жұтып, топырағын басқаннан кейін осы ауылдың тазалығы бірінші орынға қойылу керек. Экологиялық акциясында Қайнар ауылында орталық көшелер мен ауылдың маңын қоқыстардан тазартуға, көгалдандыруға және жалпы аумақтарды абаттандыруға бағытталған бірқатар іс-шаралар өтті. Сондай ауылымызда өте бір жақсы ауылдың іші сыртын, көшелерді, аулаларды жинастыру, сенбілік жасау міне сондай бір науқан өтті. Енді ол тазалық адамның денсаулығының кепілі. Дұрыс отыру, адам баласы таза дұрыс өмір сүру, сол арқылы ұрпаққа үлгі өнеге беру, осының бәрі қарап тұрсаңыз тереңде жатқан мәні бар. Қолдаймыз, қуанамыз осындай қазақ елі өркендеп өсе берсін. Игі іске аудан басшылығы, аудандық мәслихат депутаттары, ауыл ақсақалдары мен аналар кеңесінің мүшелері, көп балалы аналар, белсенді жастар және ауыл тұрғындары қатысты. Әрбір қатысушы қоршаған ортаны жақсартуға өз үлесін қосты. Бұның маңыздылығы өте зор. Қала болсын, ауыл болсын, осы Қазақстанымыздың тазалығына әрбір азамат жауапты деп санаймын. Бүгін міне барлығымыз бірігіп, ағаш егіп, даланы жасылдандыру акциясы бойынша барлығымыз қатысып жатырмыз. Ауылымыз дами берсін. Осы ретте жастардың белсенділігін атап өткен жөн. Оқушылардың көмегімен қоқыстарды, құрғақ жапырақтарды жинау бойынша үлкен жұмыстар атқарылды. Балалар жұмысты бірлесе істеп, тазалық орнатты. Табиғатымызды қорғау, аялау, сақтап қалу біздің борышымыз, біздің міндетіміз. Таза Қазақстанның жарқын болашағы үшін біз тазалық жұмысын жүргізудеміз. Және де осы табиғаттың ертеңі біз осы табиғатымызды таза ұстап, сенбілікке шығып таза ұстауымыз керек. Осындай акциялардың арқасында қоршаған орта таза болады. Еко еріктілер қозғалысы дамуда. Бұл табиғатты қорғап, қолдаудың жақсы мысалы. Жұлдыз Аймарат қызы, Малика Мұхтарова, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.